Бір нәрсені айтқым келеді. Мен жаста тұрған ештеме жоқ. Ой, жас келді ғой, қартайдық қой деген сөзді қойыңдар ең бірінші, егер ұзақ өмір сүріп келсе. Және сендер бар жерде айтқызбаңдар ондай нәрсені. Өздеріңді айтпаңдар, ақыламаңдар, оқылемеңдер. Сондай бірінші психологиядан бастау керек. Ұзақ өмірге сену керек. Ұзақ өмір деген ол 80-90 жас емес. Ең кемі 120 жас. Бұл ең кемі. Ары қарай кете береді. Ол бәрі шектеудің бәрі сен өзің қолыңда. Бүкіл шектеудің бәрі өзің қолыңда. Біреудің айтуымен, біріншіден естуіңмен, тағы бірдеме. Оның бәрі сырттан келген ақпарат саған. Қазіргі менің айтып отқанымда сырттан келген ақпарат. Былай қарасаң, бірақ сен нені қабылдайсың, соған байланысты. Қандай ақпарат қабылдайсың? Қабылдағанда ол қалай? Егер мысалға бірдеңені естідің, бір ақпаратты, соны естігеннен кейін жүрегіңе қонды ма, қонған жоқ па? Егер жүрегіңе қонса ол, онда оны ары қарай өрбітіп, ішіңде соған байланысты ойлап, соған байланысты көзқарасыңды өзгертуге болатын болар. Онда да болар. Ол міндетті емес. Егер жүрегіңе қонбаса, іш жағында бірдеңе қабылдамаса, онда қоя тұр оны, ол ақпаратты. Мәселен, содан баста. Егер менің беріп отқан ақпаратын жүрегіңе қонымды, сыйымды болса, ары қарай оны ішіңе қарай кіргізіп көр, тартып көр, және ішіңнен соған байланысты бүкіл ненің бәрі шығады өзінен өзі. Ешқандай оған бір дайындық керек жоқ, білімділіктің керек жоқ, оқудың, тағы бірдеменің керегі жоқ оған. Ішінде бәрі, әрбір адам баласы жаратылғанда ішінде бүкіл ақпаратты беріп жаратқан ғой. Андай бір дінге қатысты емес, ол сөйтіп айтады ғой, осындай адам туғанда осындай қылып осындай дінде деп жаратқан деп, немесе тағы бірдеме деп жаратқан. Ондай емес. Әр қайсымыздың ішімізде бүкіл ақпарат берілген. Барлық мәселеге байланысты ақпарат бар. Бірақ оны қалай шығарамыз? Ол бізге байланысты. Шығара аламыз ба, шығара алмаймыз ба? Ішіндегі неден, мысалы, библиотека деп айтсақ, сол библиотекада бізге керек кітаптарды алып, ашып, оқып, соны миымызға қондыра аламыз ба, қондыра алмаймыз ба? Соның бәрі біз өзімізге байланысты. Кіммен араласамыз, кімді тыңдаймыз, кіммен сөйлесеміз, кімнен ақпарат аламыз, соның бәрі өзімізге байланысты. Содан бастайық.